Колумбияға көшкен кореялық жігіт қауіпті бандаға қосылып, енді қалай болсын аман қалмақ. Бүгін назарларыңызға 2024-те, яғни былтыр шыққан, басты рөлде Сон Джун Ги сомдаған мына бір фильммен таныстырамын. 1997 жыл, бұл Кореяда өте қиын болған шақ, дағдарыс болған шақ, сондықтан да оның отбасы ойлана келе Колумбияға көшіп барады. Жұмыс болмағандықтан кореялық жігіт бандаға қосылады, өте қауіпті бандаға. Уақыт өтеді, жылдар өтеді, ол банданың жоғарғысына дейін жетеді. Әрине, оны көре алмайтындар көп болады, оның көзін құртқысы келетіндер көп болады. Сондықтан да олардың бар ойы осы кореялық жігітті өлтіру, құрту. Әрине, бас кейіпкердің де, кәрі жігіттің де бұлай жүретін ойы жоқ біразға дейін. Өйткені оның қалауы, мақсаты өз еліне, туған жеріне, Кореяға оралу. Алайда оның елге қайтуы уақыт өткен сайын қиындай түседі. Фильмнің аты Богота.